Non технология кіріспе пәні бойынша 13-ші дәріс тақырыбы нанокомпьютерлер. Дәріс жоспары 1-ші сұрақ кванттық оптоэлектроника, 2-ші сұрақ жарық диодтары, 3-ші лазерлер. Нанокомпьютерлер. Наноэлектроника қазіргі таңда жаңа есептегіш техника нанокомпьютерлер шығара бастады. Нанокомпьютерлер айтып кететін бір жайт, әр түрлі бағытта дами түседі және оның генетикалық, молекулобиологиялық тағы сондай сияқты түрлері болады. Соның бірі кванттық есептеулер теориясынан пайда болатын құрылғы кванттық компьютерлер. Кванттық компьютерлер бұл кванттық механикалық эффектілерде қолданылып, кванттық алгоритмдерді шешуге жасақталған есептегіш техника. Кванттық компьютерлер кванттық логика негізінде жұмыс істейді. Кванттық есептегіштер туралы алғашқы ойды 1980 жылы Юрий Манин айтқан болатын, бірақ белсенді түрде бұл жайтты 1982 жылы америкалық физик теоретигі Ричард Фейнман қарастырды. Оның мақаларында есептеулер үшін кванттық жүйелер күйлерінде операцияларды қолдану ұсынылды. Классикалық қағаранда кванттық жүйенің әрбір күйі суперпозиция күйде орналасуы мүмкін. Классикалық компьютердің термині бойынша кванттық бит, квантум бит, кубит, кванттық механиканың заңдарына сәйкес бір мезетте екі бірдей 0 және 1 ықтималды күйде орналасады. Сонда екі кубит 4 санды көрсетіп 4 аралас күйде болады. 0-0, 0-1, 1-0, 1-1. Дәрежелік заң бойынша өсуді байқауы болады. М кубитте бір мезетте 2 М дәрежедегі санмен есептеулер жүргізуі болады. Бірнеше жүз кубитпен әлемдегі атомдар санын көп санды бір мезетте көрсетуге болады. Дәл осындай кванттық компьютердің есептеу жылдамдығын арттыру туралы болжау жасауға болады. Бұл болжау кванттық параллелизм принципіне негізделген. Кванттық параллелизм принципі. Кванттық есептеулерде М кубитті суперпозицияда бөлек операция элементар қадам болып табылады. Классикалық компьютерде бір кіріс күйге жалғыз шығыс мәнін есептегенде, кванттық компьютерде барлық кіріс күйлер үшін шығыс мәндер алынады. Басқаша айтқандай, заманауи компьютерлер 100 жылдық уақытта шығаратын есептерін кванттық компьютерде қысқа уақыт ішінде есептейді. Қазір кванттық компьютерлерді кванттық нүктелер мен аса өткізгіш ауысулар арқылы жасау принципін қарастырылған. Тіпті кейбір коммерциялық ұйымдардың мұндай процессорлардың жасақталғаны туралы да мысалдары бар. Мұндай процессорлар кубиттік болып келеді. Оған мысал суреттегі 16 кубиттік микросызбадан жасалған Орион компьютері. Мұндай кубиттік әрқайсысы соленоидпен қоршалған необи бөлшектерінен жасалған. Негізінде бұл компьютер физикалық модельдеу техникасымен жұмыс істейтін есептегіштердің аналогы. Мұндай компьютерлер күрделі, өте көп уақыт алатын қаржылық, химиялық, фармацевтикалық есептеулерді жүргізуге ыңғайлы. Кванттық оптоэлектроника. Оптоэлектроника қазіргі таңда оптикалық соленоидты электротокқа және керісінше токты соленоидке түрлендіретін физика мен техниканың бір саласы болып табылады. Адам қабылдайтын ақпараттың 90% оптикалық ақпарат құрайды. Оптоэлектроника қондырғыларының қолданылу аумағы өте кең. Оптоэлектроника құрылғыларының түрлері. Фотоқабылдағыштар. Жарықтың электротоғына түрлендіргіштер. Жарық әсерінен кедергінің өзгеру принципімен жұмыс істейтін фотоқабылдағыш фоторезистор деп аталады. Егер оның негізі диод немесе транзистор болса, сәйкесінше фотодиод немесе фототранзистор деп аталады. Фотоэлектронды көбейткіш фотоқабылдағыштарға жатады. Жарық шығарғыш аспаптар. Токты жарық сәулеуіне түрлендіргіштер. Қыздыру шамдары, электролюминесценттік индикаторлар, жартылай өткізгіштік жарық диодтары және лазерлер жарық шығарғыш аспаптарына жатады. Оптикалық жұптар. Жарық шығарғыш аспап, фотоқабылдағыш жұбы немесе ток, жарық ток түрлендіргіштері. Оларды электрсізбектерді оқшаулауға пайдаланады. Оптоэлектрондық интегралдық схемалар. Бөлек түйіндері немесе компоненталары
оптикалық байланыста болатын интегралдық микросхемалар. PN ауысуда негізделген диодтар мен лазерлер нан технология жетістіктерін қолданатын кең таралған аспаптары болып табылады. Когерентті толқындар жарық толқындарының сәйкестендірілген тербелістері. Жарық диодтар гомогенді PN ауысуда, гомо ауысуда құрастырылған жарық диодының жұмыс істеу принципін қарастырайық. Гомо ауысу деп P және N аймақтары бар материалдан жасалған PN ауысу аталады. Егер P және N аймақтарының материалдары әртүрлі болса, мұндай ауысу гетеро ауысу деп аталады. Мына суретте көрсетілгендей осы диодтың құрылымы. Ток түзу бағытта жүрген кезде қана жарық диодтары жарықты шығарады. Электрондар N аймақтан PN ауысу аймағына түседі, ал кемтіктер P аймағынан. Кемтіктер оң зарядты тасымалдайды және кристалдық торда атомдардың химиялық байланысының жоқтығы болып көрінеді. Сондықтан кемтік пен электрон кездескенде ток қос тасымалдаушысы жойылады. Нәтижесінде қос электроннан құрылған бейтарап химиялық байланыс алынады. Қозғалмалы электронның энергиясы химиялық байланыстығыдан жоғары болады. Сондықтан электрон мен кемтік соқтығысқанда жарық квант түрінде энергия шығарылады. Жарықтылығы жарық диодтағы токқа пропорционал екендігі мәлім. Бірақта ток өскенде жылу мен қыздыру артады. Бұл гомогендік жарық диодтарының қолдануын шектейді. Көп уақыт бойы жарық диодтар спектрдің тек қызыл және инфрақызыл аймақтарында сәулені шығаратын аспаптар үшін өндірілген. Алғашқы жасыл жарық диодтары галлий фосфидінен, ал көк диодтары кремний карбидінен жасалынды. Бірақ та бұл материалдар сәулендіру қарқындылығы өте аз, немесе олар тез қызатын болды. Менделеев кестесіндегі 3-ші топтағы элементтердің нитриттері алюминий нитриді, галлий нитриді, индий нитриді зерттелінді. Осы материалдар спектрдің барлық көрінетін және ультракүлгін аймақтарында 240-тан бастап 620 нанометрге дейін сәуле шығарады. 20-шы ғасырдың 70-ші жылдары IBM компаниясының Панков тобы галлий нитридін эпитаксиялық ұлпалары негізінде күлгін және көгілдір диодтарын жасаған. Бірақ олар тез қызғыш болатын. Басқа материалдың төсенішінде 20-100 нанометр қабаттарды өсіріп, эпитаксия процесінің жетілдіру жасалынды. 1989 жылы Накамура алғашқы галлий нитриді негізінде гетеро құрылымдарды алды. Осылай галлий индий нитриді, галлий алюминий нитриді гетеро ауысуларында жарық диодтары жасалынды. Гомо ауысудан гетеро ауысу P және N аймақтарының жоғары дәрежелі легирленуімен ерекшеленеді. Легирлеу бұл өткізгіштіктің P немесе N түрін анықтайтын қоспаны жартылай өткізгішке қосу. Жоғары легирленуге ұшырағанда осы аймақтардың кедергісі едәуір азаяды. Сондықтан ток өту кезінде гомо ауысуға қарағанда жылу аз мөлшерде шығарылады. Оған қоса мұндай жарық диодтарында электрондар мен кемтіктердің концентрациясы жоғары болады. Сәйкесінше жарық диодтарының жарықтылығы жоғары болады. Заманауи қолданылатын материалдардың барлық көрінетін диапазонында сәулелендіруді шығарады. Суретке қараңыз. Сол жағында индий галлий гетеро толқынды негізінде жарық диодтарының сәуле шығару спектрлері, оң жағында сопақша оптикалық жарық диодтары түрлі түсті болады олар. Лазер ағылшынша light amplification by stimulated emission of radiation мәжбүр сәуле шығаруымен жарықты күшейту. Лазер когерентті жарық ағынын қалыптастыру үшін мәжбүр сәуле шығаруды пайдаланатын құрылғы. Лазерлер сәйкестендірілген, яғни жиіліктері, ұзындықтары мен бағыттары бірдей толқындарды шығарады. Жартылай өткізгіштік лазер ең ықшам, үнемді және арзан лазер болып табылады. Сондықтан да оны CD, DVD плеерлерде
лазерлі принтерлерде, компьютерлерде де қолданылады. Телефон, интернет, оптикалық және басқа кабельді байланыстар жартылай өткізгіштік лазерлер арасында кеңінен пайдаланылады. Заманауи нанотехнологияның дамуы бір атомдық қалыңдықты 1 нанометрден төмен қабаттардың өсуін бақылауға мүмкіндік береді. Осындай гетероғылымдардың ауысу диодты лазерлердегі ток тығыздығының 14-15 дәреже есеге азаюына келді. Жартылай өткізгіштік лазерлердің тағы бір артықшылығы оның жұмысының ресурсы. Алғашқы үзіліссіз лазерлердің ресурстары бірнеше секунд болды. Қазіргі лазерлерде миллион сағатқа дейін бар. Түсірілген сәуле шығару құбылысы лазердің физикалық жұмысының негізі болып табылады. Бір күйден екінші күйге атомның өздігінен ауысу кезінде шығарылатын сәуленің тосын сәуле шығару деп аталады. Сәуленің шығаруының басталуы мен аяқталуы бір-бірінен тәуелсіз болғандықтан әртүрлі атомдардың тосын сәуленің когерентті болмайды. 1916 жылы Альберт Эйнштейн мынадай болжам жасаған. Жоғарғы энергия деңгейден төменгі деңгейге фотон шығарып, электронның ауысуы сол ауысудың өздік жиілігіне тең жиілікпен сыртқы электромагниттік өрістің әсерінен болады. Мұндай сәулені мәжбүр немесе индукциялаған немесе түрілген сәуле шығару деп аталады. Электромагниттік өрістің жиілігі қоздырылған атомның төменгі энергия деңгейіне ауысқандағы сәуленің өздік жиілігіне сәйкестігінде индукциялаған сәуленің пайда болады. Суретке қараңыз. Сонымен қоздырылған атомның және ауысу жиілігіне тең жиілікке ие фотонның өзара әрекеттесуінің нәтижесінде энергия мен қозғалу бағыты бірдей екі егіз фотон алынады. Гетероқұрылымдар негізіндегі жартылай өткізгіштік лазер келесі схема бойынша жұмыс істейді. PN ауысу арқылы тура бағытта ток жіберіледі. Екі бір-бірімен бәсекелесетін процесс өтеді. Бірінші жағынан PN гетер ауысуда электронның кемтік түскенде жарық кванты шығарылады. Екінші жағынан қоздырылмаған электрондардың бір бөлігі жарық кванттарын жұтады, сәуленің қарқындылығын мен қуатын азайтады. Ток артқанда жұту процесінің сәуле шығару процесі басым болады. Нәтижесінде инверсиялық толымдық орын алады. Инверсиялық толымдық дегеніміз бұл жартысынан көп заряд тасымалдаушыларының электрондарын қозып тұрғандығы күй. Фотондар жолында қозылмаған электрондарға қарағанда қозылған электрондар жиі кездеседі. Сондықтан фотондардың индукциялаған сәуленуі олардың жұтылуына қарағанда жиі орын алады. Деңгейлердің инверсиялық толымдықты ортадан өту кезінде жарықтың күшеюін тәжірибе жүзінде 1951 жылы алғашқы байқаған ресейлік физиктер фабрикант Будинский және Бутаева. Гетероқұрылымдардағы лазерлердің қолдануы табалдырықтық токты азайтуға мүмкіндік берді. Табалдырықтық ток дегеніміз бұл лазердің когерентті сәуле шығарудағы минималды ток. Гетероқұрылымдардың пайдаланумен табалдырықтық ток пен активті аумақтың өлшемдерін азаюын көрсеткен Жорес Иванович Алферов гетеролазердің түрі суретте көрсетілген. Мұндай құрылымда артық тасымалдаушылар қос жағынан потенциал тосқауылдармен галлий нитриді шектелген активті аймақтың индигалий нитриді кванттық шұңқырдың ішінде орналасады. Сондықтан олар қасындағы аймақтарға таралмайды. Жартылай өткізгіштік лазерлерге қарағанда кванттық шұңқырдағы лазерлер бірқатар артықшылықтарға ие. Кванттық шұңқырдың параметрлерін өзгертіп, мұндай аспаптардың сипаттамаларын басқаруға болады. Шұңқырдың өлшемдерін азайтқанда лазер шығаратын сәуленің жиілігі артады. Кванттық шұңқырдың енін өзгергенде сәуленің өшуін азайтуға болады. Жартылай өткізгіштік лазерлерге қарағанда кванттық шұңқырдағы лазерлерде кеңістікте заряд тасымалдаушыларының локальділігін инверсиялық толымдығы алу үлкен мәселеге айналмайды. Сондықтан кванттық құрылымдардағы лазер өте үнемді және пайдалы әсердің жоғары коэффициентіне ие болады. Мұнда электр қуатының 60%-ына дейін жарыққа айналдырады. Төмен өлшемді құрылымдар технологиясының даму кванттық нүктелер мен кванттық жіптерде жартылай өткізгіштік лазерлердің шығаруына әкелді. Кванттық нүктелердегі құрылымдардың қолдануы
лазер параметрлерін температуралық сезгіштігін азайтуға мүмкіндік береді. Пайдалануға маңызды материалдардың сипаттамаларына кванттық нүктенің геометрик өлшемдері мен пішініне тәуелді. Осы қасиетті құрамы бірдей жартылай өткізгіштік материалдар әртүрлі функциялары бар аспаптарын жасауға болады. Кванттық шұңқырларға қарағанда өлшемі төмендеу болғандықтан лазер сәулелерінің жаңа спектрлік диапазондарды алуға болады. Келесі слайдта ұсынатын әдебиеттер тізімі және де студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ: кванттық компьютердің негізі қандай? Екінші сұрақ: фотодиодтың жұмыс принципі қандай? Үшінші сұрақ: оптикалық жұптардың құрамына не кіреді? Төртінші: гетер ауысудың гомо ауысудан айырмашылығы қандай? Және бесінші сұрақ: инверсиялық толымдық құбылысы дегеніміз не? Тыңдағандарыңызға рахмет.